Әлемнің көптеген елдерінде сақырлаған сары аяз орнады. Канадада температура бағаны -47-ге жеткен, тіпті суық жел соққанда 60 градус болып сезіледі. Ал Жапонияда қалың қар мен боран жұртты әбігерге салды. Күншығыс елінде 200-ден астам әуе рейсі кейінге шегерілген. Еуропа мен Азияда әлек салған қысқы қолайсыз ауа райы туралы Ернат Мелсұлы баяндайды. Қытайда екі күннен бері аяздың беті қайтпай тұр. Елдің солтүстік шығысындағы Хэйлунцзян провинциясында аяз 46 градусқа дейін күшейді. Ал солтүстіктегі Гэнхэ қаласында сынап бағанасы -46 градустан асты. Шахар аспанын тұман, көшесін мұз басқан. 100 метрге дейін айналаны көру өте қиын. Өте суық, үскірік жел өңменінен өтеді. Адамдардың көбі сыртқа шыққысы келмейді, аяздан қорқады. Бейжіңде аяз соншалықты қатты емес, -19. Бірақ жергілікті метеорологиялық департамент мұндай ауа райы соңғы рет 52 жыл бұрын тіркелген деп дабыл қағып жатыр. Мамандар Қытай астанасындағы аяз 13 қаңтарға дейін сақталады дейді. Аяз Испания тұрғындарында әбігерге салды. Атлант мұхитынан соққан суық жел жауынмен қарды қосала келді. Елдің метеорологиялық агенттігінің мәліметі бойынша Пиреней түбегінде температура бағаны -35-ке дейін төмендеген. Аймақта мұндай аяз соңғы рет 1956 жыл болған екен. Бұдан басқа 12 аймақта қалың қар түсті. Кей жерде ақұлпаның қалыңдығы 20 сантиметрге жеткен. Ел астанасы Мадрид тұрғындарының қарды көрмегеніне 10 жылдай болыпты. Қар көп жауған жылы береке мол болады деп айтады ғой, енді осының рас өтірігін көреміз. Елдің берекесі кетті, мамандар жаяу адам жүретін жолға тұз сеуіпті, бірақ барлық жерге емес, тайғанақтап жүре алмаймыз. Мамандардың айтуынша, Испаниядағы аяз осы жексенбіге дейін сақталады. Апта аяғында қазіргіден де көп қар жауады деген болжам бар. Ернат Мелсұлы, Хабар 24.